Бүгін Түркістан қаласында Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалының кезектен тыс 37-ші конференциясы өтті. Жиында көшбасшы партияның облыстық төрағасы сайланды. Сондай-ақ саяси кеңес құрамына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Конференцияға Түркістан облыстық партия мүшелері, мәслихат депутаттары, жергілікті билік басшылары қатысты. Нұр Отан партиясының хатшысы Қаныбек Жұмашев, қатысушылардың бірауыздан қабылдауымен Өмірзақ Естайұлын Түркістан облыстық партия филиалының төрағасы етіп тағайындады. Жаңа төрағасын құттықтаған партия хатшысы төраға куәлігін табыс етті. Өмірзақ Естайұл ұзақ жылдардан бері жоғары лауазымды қызметтерді абыроймен атқарып келе жатқан елбасының ең сенімді көмекшілерінің бірі. Әр жылдарда оңтүстік Қазақстан, Қостанай облыстарының Астана қаласының әкімі, премьер-министрдің бірінші орынбасары, Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы, премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі сияқты лауазымдарды қызметтерді атқарып, өзіне жүктелген міндеттерді мүлтіксіз орындай білді. Қандай қызметте болса да, партия төрағасының елбасының сенімінен шығып, шебер ұйымдастырушы қабілетімен танылған, өте тәжірибелі еңбекқор, кәсіби деңгейі жоғары басшы. Ендеше Өмірзақ Естайұлы қызметіңізге табыс және сәттілік тілейміз. Жүктелген міндетті абыроймен атқаруға дайымын деген өңір басшысы өзіне сенім білдірген ұйым мүшелеріне алғысын айтты. Бәріңізге мәлім, Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде халықтың әл-ауқатын көтеруге, өңірлерде дамытуға бағытталған нақты жұмыстар мен жоспарлар айқындалды. Үкімет пен әкімдерге тапсырмалар берілді. Бұл міндеттер мен бастамалар Түркістан облысын дамытуға қарқын береді. Себебі партияның 2030 жылға дейін даму бағдарламасындағы бастамалар мен жоспарлар елдің экономикалық саяси тұрақтылығын бекемдеумен бірге әлеуметтік жағдайды төмен азаматтарға тікелей қолдау беретінмен құнды. Түркістан облысында осы бағытта жұмысты күшейтіп, елдің тұрмыс жағдайын жақсартуға, табысын арттыруға күш саламыз деп ойлаймын. Бүгін ұлыстың ұлы күнінде маған сенім білдіріп, партияның облыстық филиалын тапсырғандарыңызға көптен көп рахмет. Үлкен сенімді ақтау үшін бар күшімді салып, жұмыс істеймін деп уәде беремін. Бұдан бөлек көшбасшы партияның облыстық саяси кеңесінің құрамы қайта сайланды. Партия өкілдері алдағы атқарылатын істерді талқылап, жүйелі жоспар құрды. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Нұрдин Ысқақов, Мұхаммұратұлы, Тұран Ньюс.